18 ғасырдың екінші жартысындағы кіші жүздегі саяси жағдай және сырымда атылу бастаған ұлт-азаттық қозғалыс. 18 ғасырдың екінші жартысындағы тарихи жағдай. 18 ғасырдың екінші жартысында кіші жүздің саяси жағдайы күрделене түсті. Ресей империясының отарлау саясаты күшейіп, қазақ халқының дәстүрлі басқару жүйесіне қысым артты. Жер мәселесі, салықтар және бекіністердің салынуы халықтың тұрмысын нашарлатты. Осы жағдайлар әлеуметтік наразылықты күшейтті. Ресейдің отарлау саясаты. Ресей империясы әскерлерін көбейтіп, жаңа шептер мен бекіністер салды. Қазақ даласына әкімшілік бақылау енгізе бастады. Жайылымдық жерлердің таралуы мал шаруашылығына ауыр соққы болды. Патша үкіметі хандық билікті шектеуді мақсат етіп, қазақ қоғамының ішкі тұрақсыздығын пайдалана бастады. Нұралы ханның тұсындағы жағдай. Кіші жүзді басқарған Нұралы хан Ресей саясатымен тығыз байланысты болды. Оның билікке деген сенімі төмендеп, көптеген рулар ханға қарсы шықты. Халық ханның патша үкіметіне қатты тәуелді болып кетуіне наразы болды. Осы кезде қазақ қоғамында ішкі саяси тартыс күшейе түсті. Сырымдат ұлының тұлғасы. Сырымдат ұлы Байбақтар руынан шыққан белгілі батыр, шешен және ел ағасы. Ол әділдігімен, батырлығымен және саяси көзқарасымен танылды. Халық оны өз мүддесін қорғай алатын шын көшбасшы ретінде қабылдады. Сырымның беделі 300-ге дейін тарады. Сырымдат ұлы бастаған көтерілістің себептері. Бірінші, Ресейдің жерді тартып алуы, жайылымдардың қысқаруы. Екінші, салықтардың күшеюі, патша үкіметінің хандық билікті өз пайдасына өзгертуі, Нұралы ханның халық мүддесін қорғай алмауы. Бесінші, жергілікті старшындардың қысымға ұшырауы. Бұл жағдайлар халықтың қарулы қарсылыққа итермеледі. Көтерілістің басталуы. 1783 жылы Сырымдат ұлы бастаған көтеріліс ресми түрде басталды. Көтерілісшілер Ресей әскері мен ханның жақтастарына қарсы күресті. Сырым батыр халықты ұйымдастырып, алғашқы әскери қимылдарды сәтті жүргізді. Бұл көтеріліс кең етек алып, біршама жылдарға созылды. Нұралы ханның биліктен кетуі. Көтеріліс күшейген сайын Нұралы ханның жағдайы нашарлады. Халықтың қысымымен және көтерілісшілердің күшеюімен 1786 жылы патша үкіметі Нұралы хандықтан тайдырды. Бұл қазақ тарихындағы бірінші рет ханның халық қалауымен биліктен алынуы ретінде ерекше оқиға болды. Игельстром реформасы. Нұралы ханнан кейін Ресей империясы кіші жүздегі басқару жүйесін өзгертуге тырысты. Игельстром реформасы қазақтарға бәрін билейтін шекаралық кеңес құруды ұсынды. Бұл реформа хандық билікті жоюды көздеді, алайда қазақ старшындарының көпшілігі бұл өзгерісті қабылдамады. Көтерілістің әлсіреуі және аяқталуы. 1783-1797 жылдар аралығында созылған көтеріліс бірқатар жеңістерге қарамастан толық жеңіске жетпеді. Ішкі алауыздық руаралық қатынастардың қозғалысы әсер еді. Ресейдің әскери және әкімшілік қысымы артып, көтеріліс баяулады. 1797 жылғы көтеріліс тоқтап, Сырымдат ұлы Хиуа жаққа кетуге мәжбүр болды. Назарларыңызға рахмет.